Бүгін академик Нұрлан Батпенов атындағы ұлттық ғылыми травматология және ортопедия орталығының құрылғанына 20 жыл толды. Мерейлі датаға орай халықаралық ғылыми практикалық конференция өтті. Онлайн режимде өткен шараға 19 елден сала мамандары қатысты. Академик Нұрлан Батпенов атындағы қоғамдық қордың қолдауымен жоғарыда аталған шара аясында алғаш рет жас ғалымдардың Батпен оқулары конференциясы өтеді. Конференцияның мақсаты жас ғалымдардың бастамаларын қолдау және олардың ғылыми әлеуетін іске асыруға көмектесу. Шараға 19 елден 100-ге жуық травматолог және ортопедия саласына еңбек етіп жүрген мамандар қатысып жатыр. Конференция 3 күн онлайн форматта өтеді. Спикерлер травматология және ортопедия инновацияларымен бөліседі.